Достым, видео басталмастан бұрын сен арнаға жазылып, лайк басып, колокольчикті басып кетсең, саған міндетті түрде легендарный боецтің біреуі түсетін болады. Ондай болса іске сәт. Ассалаумағалейкум, достар. Сендермен бірге Қазақ баласы. Бүгін біздер әдеттегідей ящиктер ашатын боламыз. Өзімізге жаңадан боецтер түсіреміз. Болмаса түсірмейміз де. Короче, Құдай бұйыртса, түсіріп қаламыз енді. Менде, білесіздер, 3 эпик, 3 мифик және 4 лега жоқ. Достар, мен Леонды алғым келеді бәрінен бұрын қатты ше. Ну, сен дейді жақсы екен, бірақ маған Леон қатты ұнайды барлығынан, достар. Біз алдыңғы бірінші большой ящиктерден бастайтын боламыз, и потом маленький ящиктерді ашатын боламыз. Маған Эль Примоның жаңа несі қатты ұнап отыр маған ше. Ал не болса, көпке созбай бастайық. Так, бірінші біз, достар, мына ящикті ашайық. Или мынаны жеткізіп, жоқ, бірінші осыны ашамыз, достар. Бисмилля. Жоқ, бұл жерде ештеңе ашылды. Енді мына жақтан біреуін ашамыз. Жақта да жоқ, және мына жақтан бесеуін ашамыз, достар. Нәрсе түссе, мен қатты қуанамын. Бір любой бір боец түссе бізге. Так, екеу бар екен. Дым жоқ. Тағы да дым жоқ. Так. Дым жоқ. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Биби, мә. Қа. Я, достар, Биби. Мә саған. Дым жоқ дегенде дым бар болды, достар. Достар, мінекей біз тағы да боец түсірдік. Енді мына жақта дым жоқ. Не, дым жоқ. Ладно, десең. Так, цифр қанша, цифр дым жоқ. Цифрге қарап мен негізі айтып жатырмын, бағана большой ящикте төртеу болды, иә. Бұны негізі түспеу керек сияқты еді ғой. Қалай, иә. Егер мына жақта төртеу болып жатса, немесе үш цифр болып жатса, онда новый боец бар. Егер болмай жатса, жоқ деген сөз. Жоқ, жоқ, екі, екі, тек қана екі, екі, достар, не болды уже? Екі, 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 екі. Екі, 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 екі. Достар, тағы да новый боец керек бізге, достар, тағы новый боец. Все, достар. Так, цифр қандай? Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Мәссаған, достар, Фрэнк, достар. Мінекей біз уже тағы да екінші эпикті түсірдік, достар. Мен өте қатты қуаныштымын. Өте қуаныштымын. Леон түсіргім келді, достар. Леон, цифрға қарайық. Жоқ, дым жоқ екен бұл жерде. Тоже, достар. Ештеңе жоқ. Тағы да сол. Енді ештеңе түспейтін сияқты, достар. Ештеңе түспейтін сияқты деп айтып жатқанда түсіп қалса, е, бой, достар. Мәссаған. Алдыңғы видеодағыдай тағы да, дәл алдыңғы видеодағыдай тағы да біз екі боец түсірдік. Екеуі де эпик, достар. Ал соңғысында қанша цифр? Екі. Дым жоқ. Бізде, достар, екі жаңа боец. Мәссаған, екеуі де мен любимый боецтерімнің бірі, достар. Фрэнк және Биби, достар. Фрэнк және Биби. Мәссаған, достар, міне. Міне Биби, достар, және Фрэнк, достар. Фрэнк, Биби. Көрдіңіздер ғой, мынаның жалпы мен біразын сіздермен ашқан мынау, иә. Сіздермен ашқан дегенде бір барлығын емес, бір ары кетсе төрт, бес боец па сіздермен бірге аштым, қалғандарының барлығын. Ашқан кезде мен видео түсірмейтін едім, кейіннен видео түсіре бастадым. Енді бізде, достар, мыналар ғана қалды. Мәссаған, екі эпик, достар, екі эпик. Бізде бір эпик, үш мифик және төрт лега қалды. О, маған Леон түскенде вообще зың болатын еді. Бибидің орнына ма, Фрэнктің орнына ма Леон түскенде, достар. Мінекей, көрдіңіздер өздеріңіз кімнің түскенін, ненің түскенін. Өз көздерімен көрдіңіздер. Так, мен шынтегін көтереміз, тағы да көтереміз. Бәрін көтеріп тастайсыз, тез. Потом кім бар? Так, бізде 25 кристалл бар, достар. Магазин кіріп көрейік, нелер бар екен, көріп жатырсыздар. Так. Так, біздің мына жақта бір бүтін, так, тоқсан нөл нөл, ай, ё-моё, бізде 1110% бар екен, 0,1110% легендарныйға. Эпикқа 5754, 5754 бас. Очки силы и моментке 99,9, достар. Ал не болса, осы жерден кешіресіздер, телефон қуаты өліп жатыр. Ал не болса, осы жерден, достар, мінекей, бізде Фрэнк және де кешіресіз, достар, және міне Биби, достар, Биби, ё-моё, Биби. Ал не болса, достар, арнаға жазылып, лайк басып, колокольчикті басып кетеміздер. Достар, короче, арнаға жазылып, лайк басып, колокольчикті басып кетеміз, достар. Сол кезде сіздерге де осындай эпик, мифик немесе лега түсіп қалар деген ойдамын. Және кез келген комментарий тастап кетсеңіздер, достар, лайкты обязательно басамыз және арнаға обязательно жазыламыз. Ал ондай болса, сау, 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 достар.